Бүкіл Қазақстанды 30 жасында өмірмен қош айтысқан әнші Жанар Хамитова туралы суыт хабар дүр сілкіндірді. Ол өзінің туған жері Қарқаралыда ата-анасының үйінде өзіне қол салған. Бұл туралы әншінің досы Абукай өзінің инстаграмдағы парақшасында мәлімдеді. Жасдарын туралы бүкіл ел бір кездері дүркіреп тұрған Суперстар кезет жобасы арқылы таныған. Жоба аяқталғаннан кейін әділ қазылар мүшесімен продюсерлердің көзіне көрінген Жанар жаңадан құрылған Чайнатаун қыздар тобына шақырылады. Көп ұзамай продюсерлер Жанар мен Суперстардың жеңімпазы Нұржан Керменбаев үшін арнау дуэтін құрып әнші қыз Чайнатауннан кетеді. Қапқарашқа аталып кеткен әншімен Жанарды тек қана әріптестік емес, сонымен қатар романтикалық қарым-қатынаста байланыстырған. Оларды отандық шоу-бизнестегі ең әдемі жұптардың бірі деп атайтын. Алайда дуэтте не бары 2 жыл жұмыс істеп, Жанар өмірін түбегелі өзгертуге шешім қабылдайды. Ол болашақ жарымен танысып, өз айтқандай бар жоғы 2 сағатта оның ұсынысын қабылдайды. Я вообще поехала поужинать. Поехала, говорит, выйти замуж, выйду. И к сағатта, и вот так он бір жыл. Я думала, он шутит, а вот двое детей. Сөйтіп 19 жасында әншілікті тастап, Жанар күйеуімен шетел асып кетеді. 10 жыл ішінде Жанар туралы ешқандай хабар болмады. Арнау дуэтіне жаңа әнші Салтанат Бақаева келді. Ал Нұржан Керменбаев үйленіп, балалы шағалы болып үлгерді. Он жылдан кейін Жанар отандық арналардың біріне берген үлкен сұхбатында тұрмыста жолы болмаған. 2 баласын тастап кетуге мәжбір болған айтып сенсация жасады. Барлық арналар әншіні жарысып шақырып, шоу жасап жатты. Жанардың айтуынша, ол Түркияда күн көру үшін қара жұмыс жасауға дейін барған. Астарлы ақиқат ток-шоуының авторы әншіні Алматының мейрамханаларының бірінде ыдыс жуушы болып жұмыс істеген жерінен тапқан болуы керек. Аталған бағдарлама барысында студияға қонақ ретінде шақырылған әнші CV Жанарды өз қамқорлығына алуды уәде етіп, тұрмысқа бергенше қолында болатын айтты. Ол тіпті бірнеше бейне баян сүріп, жаңа фотосессия жасатып, өзімен бірге гастрольдерге ертіп жүреді. Алайда бірер ай өтпестен CV Жанармен тіл табысу қиынға соққанын, ал Жанар депрессия басталған әлі сахнаға шығу ерте екенін айтып, қош айтысады. Екеуміз бір шешімге келдік, сентябрьге шейін, күзге шейін ғана жұмыс жасаймыз. Иә, ол рас, халықты алдап керек жоқ, қиын ғой. Күнде күйеуімен айырысып жатқан жоқпын, кішкене не деуші еді, депрессия бар. Депрессия шынайы бар. Өйткені менде әлде болса фобиям бар, микрофон ұстауға, сахнадан. Әлде болса мен қорқам сахнаға шығуға, білмеймін неге екен. Мүмкін 11 жыл болмағандықтан ба, мүмкін кішкене қобалжу да бар. Бәлкім Жанар 10 жылдан кейін бірден басына топ етіп түскен халықтың назары мен журналистердің қызығушылығына шыдай алмады. Я не ожидала, что у меня все так вот так свалится, да? Шыны керек, қазір маған денсаулығым керек. Денсаулық, бірінші байлық денсаулық. Өнер жолы өте ауыр. Әсіресе қыз балаға. Әсіресе мен қазір жалғыз қалдым. Білесіздер. Сондықтан маған өте қиын. Солай өзімде ойлаймында басы аша арты тәтті болар деп мүмкін. Бірақ шыдай алмайтын сақтың, я слабая очень на самом деле, бәрі айтады, не ты сильная. Жүйкесі әбден тозған өзде сезген әнші денсаулығын қолға алып, ұзаққа созылған депрессиядан айығудың жолын іздеді. Мен денсаулығымды кішкене ретке келтірім кеп тұр. Психологпен біраз жұмыс жасап, жүйкем реально тозды. Кейін Евразия арнасындағы бір сұрақ ток-шоуына берген сұхбатында Жанар адвокат жалдаған, жуырда балаларын қайтару жоспарда бар екен айтып қалды. Жанар бұған дейін бәрі ойлағандай экс-шұбайы түркі азамат емес, қазақ жігіт екен тілге тиек етті. Барлығы ойлайды, мен шетелдің азаматына күйеуге шықтым деп. Біз Түркияда тек тұрдық. Ол жаққа біз жер аударып. Мен білмеймін неге
Қазақстан бәрі ойлады, кеуім түрік деп. Мен тек қана ожақта өмір сүрдім. Бала шағамды алам, құда қаласа, адвокатым бары. Не себепті осы уақытқа дейін алмадыңыз? Біріншіден мен біраз кеуімнен қорқтым. Бір-екі жағдайлар болған Түркияда. Әншінің өмірден кеткені белгілі болғаннан кейін оның туған ағасы ажал жүректен болғанын айтып, дақпырт сөздерді таратпауды сұраған. Алайда бір күннен кейін ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев әншінің өзіне қол салғанын растады. Бұл факт самоубийство, однако. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр, мұнда өз-өзіне қол жұмсау дерегі болды. Қарағанды облысында қылмыстық іс қозғалды, соның аясында барлығы тексерілді. Жанар Хамитованың өліміне қатысты Нұржан Керменбаев әлеуметтік парақшасында көңіл айтып, Жанардың ортақ достары арқылы өзінен кешірім сұраған жазады. Небәрі 30 жасында көз жұмған Жанар Хамитова мен өнердегі достары мен әріптестері келді. Жалт етіп өткендей бір керемет кезім. Жанар Хамитова мен өнердегі достары мен әріптестері қоштасып жатыр. Рысбек Аташ, Жанардың соңғы кездері қандай күйде болған, барлығынан кешірім сұрап, Нұржан Керменбаев пен кездесу ұйымдастыруын сұраған айтады. Үшінші дуэтімізді де жазамыз деп үлгірмедік, аз ғана қалып еді. Болашаққа жоспарлар құрамыз деп едік, оған да үлгірмедік. Алла беруші, Алла алушы, сені ұмытпаймыз, деп жазды Рысбек. 2017 жылында халық Қарағанды облысы Қарқаралы ауданында Жанар Хамитованы ақтық сапарға шығарып салды. Әншімен қоштасуға алыс жақын ағайыннан бөлек бейтаныс жұрт ат терлетіп барды. Жерлеу рәсімінен соң Жанардың жеңгесі оның қазасы туралы айтып берді. Әншінің туған ағасы Қайрат Хамитов Жанардың өте ерке қыз, күйеуіне деген құрметі ерекше болғанын айтты. Әнші жуырда балалармен қауышамын деген ақарманын орындай алмай кетті. Достарын айтуынша, жерлеу рәсіміне әншінің экс-күйеуі мен балалары келмеген. Алайда ол міндетті түрде жерлеуден кейін балаларды әншінің туған жеріне алып келуге уәде етті. Айтқым келеді, сүйемін сені де. Айтқым келеді, білемін сені де. Не бары 30 жас қана өмір сүріп, құйрықты жұлдыздай жарқ етіп, жоқ болған Жанарға жатқан жерің жайлы, жаның жаннаттық болсын дейміз. Сәлем, достар, мен Қазақстан. Ойымдамаңыздар, мен Қазақстандамын. Біраз кішкене ауырып қалдым. Қазір сапардан кейін, қазір сыр шаймен.